Дос дейсің бе, достықтың көрсет дәлелін, мен де көрдім өтіріктің әлемін. Досыңмын ғой деме маған сенбеймін, дос болмасаң осы болсын сәлемім. Дос дегенің адалдықтың шырағы, дос дегенің бұл шындықтың ұраны. Досым болсаң адал болғың әрдайым, дос дегенің бәйтеректің қыраны. Әй қазағым, кеттіңдер ғой майдаланып, бір-біріңді ақша үшін пайдаланып. Қазақпыз деп әлемге жар саласың, қазақтықты сақтамай қайда қалдық. Ата-бабам қыз балдарды қорламаған, жас жеткіншек ауруларды зорламаған, ал қазіргі майдаланған еркектердің білесің бе қазағым сорлы адам. Қалай мына аямайды аманатын, сыйламайды тым болса да әйел затын. Қазақтан шығады ғой жаман атын. Өзім жайлы өсектен есім ауды, қырық жамау жанымның несі қалды. Жаралы жүрегіме әркім келіп, өзіне керектісін кесіп алды. Ешкімге ұқсамайтын тағдырым бар, неге сонша артымнан аңдыдыңдар. Жол берейін алдымда шығыңдаршы, бірақ мені жайыма қалдырыңдар. Күн кешіңдер, күн демей, күңкіл демей, тілдесіңдер адамша зіркіл демей. Болғанымен бір күн бай, бір күн кедей, сыйлап өтем бәріңді күн-түн демей. Арман жай ғана қиял, ал мақсат белгілі бір мәжеге жоспарланған нақты іс. Екі адам жүзіңе тік қарай алмайды, өтірігін жасыруға тырысқан адам, махаббатын жасыруға тырысқан адам. Махаббат күн сайын дәлелдеуді талап ететін теория. Егер тәкаппарлық ағай болса, махаббат үнсіз қалады. Өлең керек мұңымды жазу үшін, жүректегі сырларымды қазу үшін. Мен өлеңді жазбаймын, білесің бе, біреулерге жағып бір озу үшін. Шумақ қылып құраймын ойларымды, түнде мына шығардым ғой ойлануды. Таңға дейін өлең жазып телефонға, таңда ұйықтап түстен кейін оянуды. Алайда бұл жүректі кім түсінер, ауру деп ойлар тұғын бір кісілер. Я, мен өлеңмен ауырамын, шумақпен өлең құрап бір кісінер. Өлең құтты менің бір сырласымдай, сырым бірақ мүлдем мына жүр таусылмай. Ұйықтағанша айтып өлген жақсы емес пе, жүрегіңде түбінде мұң жасырмай.